Барлықтарыңызға қайырлы күн. Короче, бүгін бізде Арина дейтін туған, Арина дейтін дегенше, Арина дейтін группаласымыздың туған күні. Біз, короче, Әлібек мынандай өзінің Ниссанымен. Е, КВНчик қой, е, КВНчик күнде шеге жүр деп қоясың ғой. В общем, 21-деміз, Ислам жағындамыз. Ислам мына жақта тұрады, мына жақта Қаракөз тұрады примерно. Қаракөз сұрайтындар, а? Ана жақта тұрады. Қайсысы байқайсың? BMW маны. Күші бар емес па, күші? 56 піл, 28 маймыл, 48 жираф, 6 кененің күші бар. Короче, міне Ислам шықты. Мінекей Ислам шықты. Ислам. Е, Ислам деп қоясың ғой. Ассалаумағалейкум. Сөзің болсын, жаным болсын, жаным, жаным болсын. Исламчигім. Е, Қаракөзге барайық енді. Қаракөз шыға бер деп қояды. Алдына отырайыншы, братан, алдына отырайыншы. Артына екеуі отырыңдар. Ислам Қаракөз. Е, тез болды, как мужчина. Машина. Міне осындай Nissan. Автомат. Объем Ислам. Шашыма берекелі, қасыма берекелі қара. Міне Қаракөз осындай тұрады. Анау Қаракөздің танысқысы келіп жүрген жігіттер көзі. Менен сұрайды, жүр былай. Оңға бұрыласың. Или солға. Ана Қаракөзге жете алмай жүрген жігіттер болса, маған сыйлыққа шығыңыздар. Смело мен ше, конкретно от кого на гүл берем, от кого-то мышка, пышка бірдеңе берем. Бірақ оны Ислам қызғанады десе. Спортивный дейтін район бұл 21, Балқаштың шетінде тоже. Бұл мына жақта уже көл болады, мына жақта уже завод болады, мына жақта уже примерно осылай жүре берсеңіздер центрге келесіздер, ағайын. Қазір біз өзіміздің сұлу да сымбатты Қаракөзімізді күтіп отырмық. Ол қай жерде тұрады примерно? А, мынау подъезде тұра ма? А, жігіттер мынау подъезде тұрады екен. В общем, мынандай мышка пышка болса, маған айтыңдар, андай кім не жабыстырып кетіп лағып кетіп жүрмеңдер өзі ше. Е, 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 е. Мынаның титанкасы дерзкий, е? Потолок па? Е, моргать етші давай. Е, палуан. Е, машина дерзкий негізі ше. Тау, ішінде отырып келеші. Не предам, я честно вспоминаю. Е, палуан. Мынаны қарасайшы, миллиметровщик. Мына жаққа кірген сайын осылай кеткен ғой. Қаракөз шықты, Қаракөз шықты. Міне, ваша поклон. Е, түсе берші, влог қой бұл. Кім көріп отыр, а? Кім көріп отыр? Сөзінде тәтті күндер, тәтті күндер. Би билейік. Шарпасы күндер, сәтті күндер. Е, мен соткам қайда? Кімнің? Менің? Қолымда тұр ғой. Ой, бә, мен соткам ізде. Короче, бүгін бізде қонақта Мөлдір. Мөлдір бар. Ассалаумағалейкум, мына брат, қалайсың? Короче, алдыңғы жылы тоже Меруерттің туған күнінде. Кім кім қойып отқан Камила қойып? Тек қабыр берсейші. Е, мына екеуі отандырып жар жар. Келеді екі жас топты жарып жар. Е, неге қайғылы өлең қойып қойды, нормально өлең қойшы. Қос. Міне, короче, алдыңғы жылы тоже өйстіп жиналған ғой, басынан бастап ше, бірінші курста, екінші курсқа, мен екінші курсқа келгеннен кейін Камила бірінші өздері барған, одан кейін кім бар ғой, Арина ше, Аринадан бастап тоқтамай бәріне барып жатық қой. Короче, потолок па, потолок. Бұл деген не? Бұл деген ауызбіршілік те, сөйтіп настроение болған кезде, болмаса болмаған кезде балалармен жиналып, кезінде өйстіп ек қой, осындай жерге барып ек қой деп. Просто ол неге файл бірдеңеге сақтағанымды қанша ютубқа салып, ертең өскенде өзім көру үшін балалармен, сол үшін ғой, басынан ше, ей, естелік қой деген, басынан сол естелік қой, сол үшін саламын. Короче, мынандай бар, торт, гүл, шар, все. Короче, новые гости у нас здесь Дилдар и Әлімхан. Әлімхан, Әлімшейх. Әлімхан дегенше, Әлімшейх, міне Қаракөз, Қаракөз көп. Поздравляешь, да? Е, көкелер мықты. 2007-лер. Шүкір Алла, шүкір Алла. Нешеге алдыңдар? Ай, білер, не жеміш? 1,6-ға. 1,6 миллионға ма? Кетші? Е, қарағандыдан. Сондай тұра ма не? Нешінші жылғы анау? Нешінші? 2 жыл бұрын алып келдік. 2003. Кетші? Е, бана. Мына полировка істесең әдемі болады екен, е? Е, заебал. Балқашта жүр. 5000 теңгеге зорға істетіп аламын. Соны істетіп алсайшы, серьезно. Немене, қиялданып отыр ғой. А? Қиялданып отыр. Е, амандаспай ма сонда? Қатты араласасыңдар ғой деймін. Қойнына жат шығып еді. Екі қызбен жаттың ғой. Осынша тек шегеді. Жоқ, ұят болды. Бір туған күнде барып, топырлап тек шегіп өтті. Ұят болды. Мықты. Ана автомат қой. Ана типтироник па сондай ма? Ол бірдеңе дейді ғой, тип бірдеңе. Типтироник қой мына жерде, былай тұрса типтироник қой. Мына жерде. Минус қол. Мынау ше, мынау ше. Білмеймін атын. Мынау бірдеңе мынау. Автомат қой, просто ортасында емес. Автомат коробка дейтін. Автомат ол. Кетсе? О, андай херная бар емес андай. А, ондай емес пе? Ана кілті бар ма еді өзіңде, жабылқап, ала алмай қалып? Ойнап тұрамын. Бар, бар. Ма? Палуан. Мына куртка маған берші. Мен тон кетші бар. Сен исламдікін алсай? Ой, ислам үшін ғой. Бас онда Әлібек біздің. Вспышкасыз да адам екенсіңдер ғой. Әлібек, Әлімшек, Қарагөз. Палуан, ислам. Жаным айналайын. Ал ойлады ғой. Қарағым. Бір. Қарағым. Nissan Primera P11 объем. Жоқ, Nissan ғой. Люк есть, черный свет. Да, нешеге бересің? Лям 8-ге Миллион Аружан қойып отыр. Лям 8-ге? Лям 8-ге. Аружан берсең, минусқа кіріп кетсең. 2 ма? 2-де 2 баста бар, жарысасың ба? Жоқ, Лехамен жарысамын. Лехамен, любоймен жарысамын. 4-4 байқа бар. Похуй маған. 4-4 байқа бар. 4-4 бар, жарысамын деп отыр. Любоймен. Русик тауыстырайық, Русикті. Анауында стористағы ма? 4, 2-де 2 ғой. 2-де 2. 4-4 байқасы бар ма? Мен сенен ерте шығам ғой, тойпайсың ғой сен. Кетсең өзің шығып кетеді. Қарағым. Қарағым. Қара, қара көзім, сендегі ақыл сана сезім, бәрі де бәрі әрқашанда. Мен бывшаяларым келді. Мен бывшаяларым келді. Мермер тут, Зарина. Қалайсың, Зарина? Істеусіңдер? А? Істеусіңдер? Неге звондадың? Звондамаңдар алып кететін ғой. Однажды кто-то узнает меня уже не. Міне. Не пущу, ну кому я говорю? Не пущу, ведь я люблю, но всегда мы друг для друга. Бәріміз бірге келіп тұр екенбіз. Міне, жаным әшейіндер. Мына жақта міне бауырларымыз бар. Альфияның копиясы десе. Мөлдірдің туған күні болып отқан сияқты. Біреу машина тастап кетті. Күле ма? Машинада тастап кеттім. Сендер брекет қашаннан, Мөлдір? Зажигалка жоқ па ешкімде? Жоқ, ешкім шекпейді. Чисто нас. Жоқ, жоқ, ана төрт жақ болса. Шуламаңдар, ана жақта отыр. Арина жақ не істеп отыр екен? Ешкім білмейтін шығар. Ешкім қарындас. Жақ берсе, жақ бер. Жақ берсе қарындасым айналайын. Движениені жасасын. Палуан. Меру қоян шықсын ғой жүрген. Менен қорқып кететін сияқты. Давай, десең. Привет, туған күнмен, жаным айналайын. Жас қосылып, соңында жылмен ай қалар. Ақ тілекпенен басыңа бақыт байланар. Құшақ толып гүлге, жақындармен бірге әр жыл. 17 жасың, 17 түрлі бақыт берсін. 17-ге толасың, ә? 17 ма, нешеге толады? Кірсеңдерші. Аяғым сасып тұршы десе. Бетінен сүйіп арманым еді. Бетінен сүйіп. Кім отсаңдаршы, кім отса қарындасымен? Жоқ, шая берсек. Біз қарнымыз қатты ашып тұр ғой дейміз. Клубника бомба, честно говоря. Короче, Аринаның туған күні, Арина жоқ. Қыдырып жүрсіңдер ма? Короче, Арина менде. Жағып, Арина светін жағып алдым ренжімеш. Бір бөліған күні Пиндуодуодан заказ беріп, лампаны сатып беремін. Құя берсе, маған фанта қойса, мен Ислам қолынан шеш. Короче, бекіш келді. Ассалаумағалейкум. Ауылдан келдің ба сен? Неге жоқ болып кеттің сонша? Немен келдің? Осы мына аяқ киіммен кетіп келдің. Мына жақта бекіш бар. Жандарым, қап-қара. Өз ойыммен күресіп келем. Айтсай туған күнмен деп қарындасым. Айттым ғой. Бір сағаттай отырдық. Шал болыппыз, кемпір болыппыз. Бұрында таңға дейін жүретінбіз қаңғырып ше. Қазір ондайды қойыппыз. Туған күнмен ақақыл, сақақыл, сонымен қайтайық, қайтайық дамай. Үй жаным түріңнен. Өз ойыммен күресіп келем. Короче, Аринаның туған күні, Аринаның өзі жоқ, ол өз там туысқандары, туғандарымен кайфовать етіп тұр. Біз мына жақта группамен, мына жақта бензин, палуандар, мына жандар машин. Короче, камераның өзі ішіп алыпты ғой. Объем неше сенің? Кетті. Жұта ма не сонда? Бапат. Мына неше литр? Общий бак? Кет жүр. Ба. В общем, мына машина завод етті. Бұның қайтып істейді? Өзінің тоқтар тимей қалады, соның өзі тиеді. Енді не істеу керек? Күту керек. Ezgi сыйла. Ассалаумағалейкум, қайсыңдар адам? Жақсы. Жүрген туған күн. Қызбыз. Все, короче, достар, біз қайтып бара жатырмыз. Осымен туған күн бітті. Давайте.